Билеуді қатырамыз. Жалпы, кәсіпкерлердің таңы нешеде басталады? Осын сұрайын деп ем. Көптен бері ойда жүрген сұрақ еді. Енді әрі, мен ойдайым, әрі қалай. Менде дүйсенбі күні ертерек басталады. Жетте тұрам, содан басталады. Жұма күні сәл ертерек басталады, ол 6:30-да, қалған күндер 8:00-де. 8:00-де жұмыс істейді. Енді бір күн тәртібіңізді айтып берсеңіз, қалай басталып, қалай жалғасады, немен аяқталады? Мен ойымша таңертең тұрғаннан кейін сіз беті ол жуасыз, одан кейінгі нәрсе не болуы мүмкін? Түсінбей жуасыз. Жалпы, таңғы асты барынша үйде ішіп шығуға тырысам, 9:00-да жұмысқа барам, соны бізде енді сәл көп сала ғой, әр күнге бөлем салаларды. Мысалы, бүгін өзіміздің басқа компанияға барам, бірінші өзімізге алға келе жатқан. Сосын бір өндірісті іске қосып жатырмын, сол өндірісті көремін. Ортасында бүгін сағат 2:00-де бір тұсаукесер бар, соған кіріп шығам. Сондай программаларды алдын ала дайындап отырам. Мен жалпы десеңіздер, соңғы күндері жұмадан жексенбіге дейін көп сайда болып отырмын. Көрсету туралы жақсылап сұраймыз, қымбатты көрермен. Бүгін бізде қонақта ерекше қонақ. Сіз білесіз бе, екеуміз туысқанбыз ғой аға. Иә, сіздің атыңыз Сырымбек, менің атым Мейрамбек. Иә, сіздің тегіңіз Тау, мен тегім Тау Балды. Көрдіңіз ғой, сондықтан біз тектеспіз, бектеспіз және тектеспіз. Енді көлсай туралы айтып қалдыңыз, бұл біз әлеуметтік желіде енді шында керек, сіздің өміріңізді әрқашан жүрген қадамыңызды бақылап отырамыз. Бұл енді қызғаныш емес, сіз сияқты болсақ деп талпыныс қой. Көлсайын Номадс қателеспесем, қонақ үйіңіз аштыңыз. Қалай жүріп жатыр? Жақсы, шүкір. Біз енді жалпы стандарттарды қарай отырып, әлемнің бір екі сондай таудағы қонақ үйлермен байланыс орнатып отырып, солай аштық, жақында ашылды. Енді 96%, 95% ашылдық деп айтамын, 5% кем дүниелер бар. Кісі көп па? Ал енді реттейміз. Ақшасы жағына келетін болса, қарапайым халықтың қалтасы көтереміз. Жалпы біз есептеп шықтық, біз 4 типке бөлдік. Жаңағы кемпинг дейміз, олар біз киіз үйлерді қойдық, палаткілер қойдық, коттеждер қойдық, гостиница қойдық, глэмпинг деген шарик домик қойдық, және жеке люкс коттедж қойдық. Соның бәрін қарасаңыз, 12500 теңгеден 100 000 теңгеге дейін. 12500 теңгеден жалпы таңғы асы кірген кезде ол өте арзан баға деп ойлаймын мен. Мен тағы бір сұрақ, ол жақта болып демалғанмын, бірақ... Иә, айтпақшы, біздің асыл зат дейтін білесіздер, үйде отырмайды ғой. Раз болса шетелге кетеді, сенбі жексенбі күндері көлсай қайыңды тау тастары алып жүретін қыз. Жақында ғана көлсай мен қайыңдығы барып, өзі ағет тағы да ағарып келді. Енді ол жақта бір жаманы желі жоқ. Байланысқа шығу мүмкін емес, сол жағын бір қарастыру, вайфай орнату деген сияқты. Біз Қазақтелекомға өтініш жасағанбыз, қаражатында төлегенбіз. Алла қаласа, осы айдың аяғына дейін ол істері уәде беріп отыр. Вайфай орнатады. Енді Билайн, Теле2 желілеріне жазғанбыз, өкінішке орай ол істер биылға сыймайды. Жауап берді. Мен ойлаймын, вайфай болса бар жетті. Вайфай болса өмір айқай ғой, сондықтан бәрі жақсы болады. Енді Инстаграм желісінен көп көреміз, шетелге демалысқа жиі шығып тұрасыз. Жиі шығады, көп шығады. Енді Инстаграм әлемді былай басқаша көрсетеді ғой. Негізі қандай? Жалпы мен 55 мемлекетте болдым, соның ішінде мүмкін бір 16-сына демалысқа барған шығармын, 39-сына жұмыс сапарымен бардым. Енді шетелді көру жақсы, мен өзім жақсы көретін. Әр саяхат бір мемлекетке барған сайын, бір әлемді ашқандайсың да. Өйткені ол мемлекетке барған сайын, олардың ішілетін тамағын, олардың күн көрісін, олардың мәдениетін, тұрмыс тіршілігін бәрін зерттеу керек. Күнге қыздырып, қап-қара болып келген аса пайда жоқ бизнесмендерге. Мен жалпы зерттейм. Сол жағынан көп қараймын, жақында да Африкада болдым. Африкада болдыңыз. Африка туралы айтыңызшы. Кенияда болдым. Кенияда болдым, Танзанияда болдым. Екеуін, мен барғасан кет, Танзания мен Кенияның айырмашылығын көрім келді. Екеуі де Африка, екеуі де шекара бас. Танзания, сәл Кениядан қарағанда жағдай төмен, кедейірек, бірақ халқы өте кішіпейілді, өміріне риза істеп жүрген. Кенияда сәл байқадым, алаяқтықтар бар енді. Бірақ екеуі де мен ойлайым, 30, осы алдағы бір 10-15 жылда әлемнің алдыңғы дамыған мемлекеттердің қатарына кіріп кетуі мүмкін. Туризм саласы арқылы? Жоқ, барлық саласы. Барлық, өндіріс орындары арқылы емес. Қатты дамуда. Ал тамақ жағынан қалай болды? Ет сағынған жоқсыз ба? Тамақ жағынан ешқандай сұрақтар туындаған жоқ, тамақтар бәрі жақсы. Енді шайдан проблема болмады деп ойлаймын. Енді кейде шай ішіп отырған шығарсыз. Жалпы енді саяхат деген арзан тұрмайды. Саяхатты үнемдесеңіз арзан тұрады. Енді үнемдеудің жолдарын айтып берсеңіз, бізді көріп отырған көрінгі. Әр жерде әр қалай.
жалпы қазақта жақсы сөз бар ғой, көрпеңе қарай көсіл деген. Біз жүрген кезде үнемдейтін жерде үнемдейміз, үнемдемейтін жерде енді үнемдемей жүру керек. Жалпы мен өзім осы Африка туралы көп адамға қызық болды. Сол кезде жаздым. Қайда не шығын кеткендерін. Мен үнемдеген варианттарын жаздым да. Жасырмай қойын, бізге ошығынан көбірек кетті, бірақ мен үнемдеп келу үшін Африкада 10 күн тұратын болса, мен ойымша бір 2,5 мың долларға сыйдыруға болады бәрін. Жоқ, 10 күнге. 10 күнге. 2,5 мың. Бірақ біз ол жерде не көрдік? Екі мемлекетте, Кенияда болдық, Танзанияда болдық, сонан кейін Танзанияның аралы бар, Момбаса деген. Онда болдық, Дар-эс-Салам деген. Бізде Астана Алматы ғой, Нұр-Сұлтан Алматы. Сол сияқты оларда да сондай бизнес қала астанасы. Дар-эс-Салам Алматыға сәйкес келеді. Оны көрдік. Сапариға бардық, соның бәрін үнемдеп жүруге болады. Яғни бір адамға 2,5 мың. 2,5 мың доллардан, енді мен бұлай есептесем, 2,5 мыңнан өте жақсы, барлығын шаршамай жүрем десе, онда бір 6-7 мыңға дейін. Жаңа бір сөзіңізде 55 елде болдым деді, есте қалғаны қайсы? Ең бірінші барған еліңіз қай ел? Мен соны қызықтырады. Мен Россия. Ресейден бастадыңыз ба? Ресейде болдым. Сіз үшін ең бір сезімге бөлеген, шіркін-ай осы жерге қайтадан келем деген қай ел деп біздің асылда сұраған, соны жауап берсек. Сингапур деп ойлаймын. Сингапур ұнайды ма? О, технология, инновация. Жоқ, Сингапур не ұнайды? Демалыс жағынан емес, жоқтан бар жасаған ұнайды. Өзі 72 километр квадрат жерде тұр. Астанасы да Сингапур, қаласы да Сингапур, мемлекет те Сингапур, барысы Сингапур. Көп кішкентай, бірақ әлемде өркендеген ең қауіпсіз мемлекеттердің алдыңғы қатарында тұрды. Ол жағынан қарасаңыз, жаңағы білесіздер, Сингапурдың премьер-министрі Ли Кван Ю деген кісі болған. Сол кісі қолдан Сингапурды көтеріп жасап кеткен. Қазір ол мемлекетке өзінің халқының санынан 6 есе көп турист барады. Сондықтан біз кімнен үлгі алуымыз керек, кімге қарауымыз керек, жан жақты қарауымыз керек. Жалпы енді біз енді жақында біздің асылда шетелге шықпақшы, мен енді ауылда жүремін, ауылға бар ремонттарым бар, бітпеген машинаның жұмыстары бар еді, соны бітіремін деп тағы шыға алмаймын. Мен былтыр Сингапурға тағы барғым келеді. Сингапурға былтыр барып па едің? Жоқ, былтыр да барғым келген, биыл да барғым келеді. Бәрі жоспарда тұр. Енді саяхатқа енді шығатын адамдарға қандай кеңес бересіз? Жалпы Жапон халқы, мен өзім Жапонияда өте көп болдым, 20-дан астам рет болған шығармын. Саяхатқа шығу ол бәріміздің қолымыздан келеді, сіздің де қолыңыздан келеді, машинаны ремонтты сыра тұрып. Жапон халқы әр жалақысынан жинайды, пландайды. Бізде қазір қалай кеп қалды ма шыға саламыз, бірдеңке тауып алып па шыға саламыз, ол дұрыс емес. Мен осы жылы осы мемлекеттерге барсам деп пландап қойған дұрыс. Мен мысалы жаңағы Африкаға бардым дедім, бір жылдай өзім ойымда жүрді, карантин болған кезде бара алмай қалдық. Сосын биылға жоспарладым, жоспар бойынша келді бардық. Енді осылай мен келесі жылға да мысалы биыл тағы Өркен Кенжебек деген досым, бауырым бар, сол кісімен саяхатқа шыққанды өте жақсы көремін. Өте саяхатта білімді да, бәрін таныстыра алады. Қазір алдағы уақытта бір 56-57 мемлекетті көрсек па деген ойымыз бар. Сонда әр жалақыңыздан жинасаңыз, өзіңіз жоспарласаңыз, саяхатқа шығу сізге тиімдірек түседі. Бізде көп адамда жоспар жоқ. Отырамыз, ертең кеттік, осылай кетіп қалады. Жалпы орта деңгейде жалақы алатын адамдар жоспарлаған дұрыс алдын ала. Мен биыл мына мемлекет. Жапонияда білесіз ба, ол жақта қанша көп жалақы алса, тұратын жер соншалықты қымбат. Сондықтан олар кейде әйелі мен күйеуі біріктіріп біреуін жібереді. Келесі жылы сен барып келші деп. Сондай мен өзім бір Жапонға кездескем, былтыр Шығыс Қазақстанда жүрсем, бір Жапон өкілімен танысып қалдым. Биыл мен келдім дейді, келесі жылы әйелім келеді дейді. Бізде жетектесіп жүрмесек болмайтын деп қағида бар ғой. Сондықтан шаманың келгенше осылай жоспарлаған дұрыс. Ел көп көрген сайын тәжірибе де көбейеді. Бізде демалыс, ел көру деген тек Түркия мен Дубай мен шектелмеу керек. Жағажайда жатып, бес уақыт тамақ ішіп қайтып келу, ол ел жер көру емес. Ол енді демалыс былай. Бірақ бізде елді көріп, жақсыны көріп демалуға да болады. Керемет. Енді шетелге шыққан кезде жергілікті халқымен тілге байланысты бір мәселелер туындаған кезі болды ма? Енді мен ойлаймын, мынау электрон саласы өркендемей тұрғанда 2005-2006 жылы туындаған шығар. Қазір тіл мамандық емес қой ол. Тіл қосымша мамандық деп айта аламын. Сондықтан қазір ешқандай туындамайды. Демек қолыңызға ұялы телефонды алып? Ұялы телефон бар. Екіншіден енді өзім бір 3-4 тілде сәл
еркін, және де шай ішерлік тілім бар. Жалпы қиындаған жоқ. Мен енді өзім жарайды, орысша, ағылшынша деген қазір енді мамандық болмай қалды ғой. Оның үстіне барлық қазақты түрік тілдес тіл ғой. Түрік мемлекеттерінде жүре аласыз. Мен мүмкін қытайша, жапонша шай ішерлігім бар шығар. Сәлсі. Ой, жапонмен шай ішсеңіз, онда жаман емес қой. Шай ішіп отырайық мен сөйтіп отырмын ғой, ол жақсы деп есептеймін. 2.5-3 айда француз тілі курсына барған. Бірақ осы Францияда 10 шақты рет болдым. Ол жерге барып бір 2 ай тұрсам, тағы сөйлеп кетуім мүмкін. Тамаша. Енді бүгін бізде тақырып, жалпы жазғы демалысты қалай және қайда өткізген дұрыс. Сіздің пікіріңізше шетелде демалған дұрыс па, әлде мына отандық туризмді дамытып, өзіміздің елде жалпы ол екеуі екі бөлек әдемі. Өйткені отандық, біз отандық туризмді қалай дамытамыз? Өзіміздің жерде қандай жақсы көретін жерлер бар екенін көрмей тұрып, шетелдің көргенмен аса не жоқ. Мен Қазақстанда бір барлық өңірде болдым, жақсы жерлерін көрдім. Ол жерден де өзіндік бір ләззаты бар да. Жаңағы Көлсайға барсаңыз, кеше біз бір қонақтар келді, бір күнде 10-11 рет ауа райы ауысқан шығар. Күн шыға салады, қар жауа салады, бұршақ жауа салады, жаңбыр жауып кете салады. Оған да төзе білу керек. Оның да өзінің бір ерекшелігі да. Ал шетелге барып демалу деген жаңағы мен байқаймын, барады, теңіздің жағасында күнге қыздырылып жатады, теңізге түседі. Енді ол да керек шығар Д витамин үшін. Бірақ көп ағайындарды көресіз, бір ішіп жеу үшін барған сияқты. Бізге керегінген алу керек та барған жерін. Тамақ Қазақстанда да бар, барлығы бар. Сондықтан шетелді көрген жақсы, бірақ отандық туризмді де қолдаған жақсы. Қолдағанда қалай қолдаймыз? Біз барып қыруар қаражат төлеп кеттеп жатқан жоқпыз. Соны бала шағаңа көрсет, өз мемлекетіңде мынандай жер бар екенін көрсет. Карантиннің бір пайдасы отандық туризмді дамытты деп ойлаймын мен. Демек, бұл жай ғана тамақ емес, қыдыру емес, интеллектуалдық әрине, әлеуеті жоғары болу керек дейсіз ғой. Мен енді өзім кейде уайымдаймын, мынандай не бар да. Әрине, бір жылға дамыса, біз соның 15% неген дамытқан сияқтымыз. Сондықтан біз одан да қаттан, одан да көтерілу үшін бір-бірімізді қолдап, демалайық, бірақ шетелден жинаған тәжірибемізді отанға жұмсайық. Сіз тамақ туралы айтып қалдыңыз, Қазақстанда да бар тамақ келсем, бірақ Түркияда ол инклюзив, ол жақты тегін десем. Сол ғой. Бізге неге тегін сияқты көрінеді? Бірақ білесіз ба, ол инклюзив десеңіз алған тамағыңызды бітіре алмайсыз. Бітіре алмайсыз. Тегін аласыз, тегіннің құны жоқ та. Анандай тегін болғасан кейін сау боласыз, ысырап болып қалады. Екіншіден мынандай зат бар да, адам көзі тоймайды ғой. Сол жеп-жеп артық салмақ әкелесіз, Алматыға қиналып жүрсіз. Салмақ тастау керек, салмақ тастау керек. Асыл заттың бас ауруын дұрыс айттыңыз. Асыл заттың бас ауруын дәл болжап бердіңіз. Көп-көп рахмет. Сырымбек мырза, шын мәнісінде сізбен бір таңғы хабар төңірегінде емес, бір үлкен шай ішіп отырып, жапонша, кәрісше шай ішетіндей әңгімені ұйымдастырса да артық етпейді. Тек кәсібіңізге береке тілейміз. Мына Көлсайға байланысты, біз Қазақстан туризміне байланысты жасаған жобаларыңыз жемісті болсын. Әрқашан тілекшіміз. Біздің студиямызға келіп, арнайы уақыт бөлгені үшін шығармашылық ұжымына көп-көп рахметімізді айтамыз.